қайырлы күн. Бүгін бізде кезекті интервью Елмұрат деген жігітпен. Елмұрат, өзің туралы таныстырып өтсең, кімсің, қайдансың, қай сыныпта оқисың? Менің атым Серж Баймұрат, Түркістан облысы Түлкібас ауданының Жасөспірім ауылында 8-ші F мектебінде 8-ші сынып оқушымын. Сегізінші сынып, жақсы. Енді үздіктер туралы қайдан естідің? Өлеттен естідім. Иә, жақсы. Осы уақытқа дейін олимпиадаға қатысқансың ба? Жүлделері бар ма, қалай? Облыстың екінші орын. Мықты. Осы жақында болған, иә? Жақсы, жақсы. Онда бірден едіге ағайға бере берейік есептерді. Едіге ағай. Так, былай болсын бізде. Ән деген саған беріледі. Астынан бірден Н-ға дейін стандарт жазып шығамыз, бірақ андай нәрсе бар. Егер бізде сан екіге бөлінсе, екіге бөлінсе А деп жазамыз. Үшке бөлінсе Б деп жазамыз. Сосын екі мен үшке бөлінсе, екі, яғни екі де үшке де қатар бөлінсе, онда сол деп жазамыз. Мысалы мына жерде екі ғой, А деп жазамыз. Үш Б, төрт А, бес ол екі де үшке де бөлінбейді. Алты екі үш екіні де бөлуге бөлінеді ғой. Одан кейін жеті бөлінбейді, сегіз тек екіге бөлінеді, тоғыз тек үшке бөлінеді, он тек екіге бөлінеді, он бір ешқайсысына бөлінбейді, он екі екіге де үшке де бөлінеді. Мысалы мына жерде бізде эн, бізде былай айтайықшы, неге тең болса, он беске тең болса, он беске дейін үсіп жазып шықсақ болды. Одан кейін он үш бізде екі ешқайсысына бөлінбейді, он төрт бізде тек екіге бөлінеді, он бес бізде тек үшке бөлінеді деген сияқты. Осылай не түсініп тұрма шығарды. Мынауды негізі бізге бүйтіп бір қатарға шығарса болды, басқа түсірме. Зумнан тағы да салмай қалдым. Выйти деген басам ба? Зумнан сұрсын. Сен қазір мен так зумнан шығарса, зумнан шығармай қалса. Ал енді ана не көрдің ба файл? Иә.
дұрыс па? Так, бірден бастап n-ға дейін теориясын. Ол жерде 2 бөлінсе, i тең a дейді. A деген немесінде мұнда? A айнымал ма? Енді? Егер 2-ге де 3-ге де бөлінсе ше? Мысалы жерісінде бұлай өпті ғой. Мәсе қош 1 2 3 4 5 6 иә. Сенде 6-ға келгенде сенде мынау. Сенде мына жерде С емес А деп шығарады. Мына жерде. Бір бен. А С А емес Б деп шығарады. А-ға ауыстырады одан кейін қайтып Б-ға ауыстырады. Яғни мына жерде сенде жауап Б-ға тең көреді. Түсінікті ма? Яғни екіге және үшке де екеуіне бірге бөлінсе онда сты жазу керекпіз. Ана сенің жауабың былай болып тұр ғой. Мына әр санның орнына б б тұр да сіне солардың орнында. Сенің жауабың осындай болып тұр. Негізгі жауап мынау. Шешімін. Түсінікті ма? Әлен сен мұнда не қылсан жоқсың ғой, яғни тек екіге де үшке де бірге бөлінсе дегенді. Ауыздың тағы қадап шыға алмай Қара сен бұқар мына ана ифтің алдына тағы бір иф қою керексің да мынадан екеуінен бұрын яғни әрқайсысын бөлек бөлек тексергеннен бұрын біріншіден бірге тексеріп тастау керексің ба бірге бірден яғни мынадан бұлса баша жазасың мына жерге жазшы мына жерге иф деп жаз да мына жерге егер ол мен екіге де зумен яғни салмай алдым тағы. а жұмыс салмай алдыңсың ба мен ана ашылмай тұр десем Жұма негізі анау шетіндегі меншіктеген болсасың негізі саған көрінбейтін шығар ол кнопка. Енді мына кодты жазсын да сенің жауабың бәрібір мынау болып кетер ештеңені айта аласың ба иә асқан арқылы өтіп қой иә енді дұрыс болдықтар негізі мыналар сен лс емес тек былай жазсаң да болады негізі мынаны лф деп мынаны лс деп қойсаң онда олар егер негене кірмесе яғни бір ифқа кірсе мыналарға кірмейді да автоматом жақсы дұрыс онда мен екінші деп берейін екінші деп осыған ұқсас яғни осы деппің жалғасы ғой екіге бөлінсе а деп шығарасың үшке бөлінсе б деп шығарасың екіні үшке бөлінсе қандай былай жазайын беске бөлінсе сқ деп шығарып тұрасың иә одан кейін екі үш бес яғни осы үшеу бар ғой үшеуінің ішіндегі яғни бес үш екі үш бестің
екеуіне бөлінсе д, ал үшеуіне де бөлінсе, үшеуіне де бөлінсе е деп шығар. Яғни былай анау үшеуінің екеуі дегені былай ғой, ол бізде екі мен үш болуы мүмкін иә, жұп тек осы екеуіне бөлінеді, немесе екі мен бес болуы мүмкін иә, сосын үш пен бес, яғни екі үш, екі бес немесе үш бес болса онда д деп шығарасың. Ал егер үшеуіне де бірге бөлінсе екі үш бес, онда е деп шығару керексің. Д е, әрқайсысы жеке жеке абысы деп шығарады. Значит, if пен де шығады иә осы. Ау If пен де шығады болады. иә, точно мына код, алдыңғы код шығасың, бірақ осыны толтыру керек болады. Астыңа неге түсірейін, бетке так болды ма? нөл шетке шығып кетті. А, жоқ, ол бола береді. Так.
бол болды енді сүйіп тұр қатарға. Так, мына жерде сендер негізі үшеуіне де бөлдім өзі ае, негізі мынау ае деп жазып жатқан дұрыс та, ол сонда ай сен ана циклдың ішіндегі айнымалы ғой, өзі не қылып тұрады, плюс бірлеп кетіп тұрады. Экс темдерге бүйтіп жазған дұрыс та, саған былай кеңеспен бір икс деп ал да, икс айға теңестіріп қой, сосын мынардың бәріне икс қа ауысады сол. Мен мені ауыс қойдым. Осы көрсең, сол кезде сен неге ана айдың мәні ауысылмайсың да? Айсында ол ауыс болу керек. Жақсы, онда басик. Келесі, мен мына келесі бетке берейін есепті. Ана былай, бізде бір сөз беріледі. Сөз. Ол сөзден біз, яғни сол сөздің әріптерін қолдану арқылы біз біріне құқығын құраламыз ба, по палиндром құрамаймыз ба деген сияқты. Мысалы осындай сөз болсын, апа біз бұдан не құраламыз ба, по палиндром. Иә, палиндром деген білесің, иә, оңнан солға, соңнан олға. Мысалы мынадан аба деген сөз құра аламыз, иә. Сол үшін бұның жауабы ес болады. Ал егер біз мынандай болса, мысалы абысы болса, біз оның ешқандай палиндром құра алмаймыз, иә, әрқайсысы жеке түрде бар, барлығын қолдану керекпіз біз. Мынау болады мысалы мынандай сөз болса, кызака деген сөз болса, кызака, біз бұдан не құра аламыз? Қазақтан сөз құра аламыз, иә, кызака дегеннен. Немесе акызы ка деген сөз құра аламыз, иә. Бұның жауабы ес. Яғни неме түсінді ме есеп? иә ай осы тексеретін библиотеканы атаған еді Қайсы? осы Тексеретін? орнынасы Орналастыруда? иә Орналастыру емес, неше аяғындай нелерді санау емес пе, әріптерді санау? Орналастыру деген қалай? Станбай тексеріп шығады. Барлық орналастырса, осы тексеріп шығады. Ол библиотека не ғой, ана хермитаж деген ғой. Міне ол былай сәл саған бересің, егер тетулс хермитаж Так, мынау сенде п деген не ғой, сенде бір элемент емес қой. Яғни сенде а б болса, оның п сы нақты есімде жоқ, негізі білмеймін, осылай болатын мысалы а б АБА.
Яғни осындай элемент емес пе? Массив қой осындай. Сен жүргізетін элемент жүгіру керексің, циклмен жүгіру керексің ғой. Мына не x-тің ішінде каждый элементті қарап шығу керексің. Ұмайды. Циклмен неге x-тің ішінде жүгіресің? S-те емес. Істеген әлі әріп қой, әр жеке әріптер. For i in x деген болды ғой. Айын смс не деймін саған, мен де айттым ғой. Немесе PS қой. Вот ішіне енді әр айды қарайсың. Әр ай сенің не ма деп, мысалға не. Попалинзум ба жоқ па, соң қарайсың ғой. Палиндром. Ол икстің ішінде бар ғой тіпті. Икстің ішінен қарап отырсың ғой айдарды. Ай деген сенде каждый элемент қой. Мысалы бір ай сенде мынандай болуы мүмкін. А б. Біреуі а б а б. Біреуі б б а б б б а б. Мынау сенде ай деген осылар. Барды не ғой? Яғни кері айналдырғанда дәм дегенде енді ең деп жазбайсың. Анда егер екеу өтін не болса өз тең болса деп. Я вот осындай ішіге ішінде осындай бір палиндром болса. Сен жауабыңда әрқайсың қарайды ғой, әрқайсысы yes or no деп. Сенде бір емес бірнеше yes no болып сосын деп жауабыңда. Мынаны қарайды yes, мынаны no дейді, мынаны қарайды yes дейді, мынаны қарайды no дейді. Яғни сенде бір жауап қой, сенде бір ішіне атып шығады да. Бұл нең негізі дұрыс идея. С нөл дейсің да, бұл жерде тек қана с плюс бір дейсің. Егер сенде ішінде хотя бы бір палиндром болса, демек соңында теңізден кейін циклдан кейін там ес нөл дейсі ғой. Апенд мынау элс керек емес. Оның үшін сол апенд деп вообще керек емес қой. Тек қана ана с сенде нөл ма, нөл емес па, соны тексересің соңында неден кейін цикл біткен кезде.
бірден ба? Сенде тек бір ғана полиндром болды ма оның ішінде? Мысалы былай айтайын, ампасы қоса деген сияқты болса, бұл жерде бір емес қой сенде полиндром, бірден көп болады. Иә, ең дұрыс болды. Енді полиндром, ешқандай полиндром кездеспесе саған мынау дейсің. Егер демек егер элста өрісінде полиндромды бар десе, яғни маңызды емес, біреу ма бірнешеу ма. Так, жақсы тағы өсіп берейін. Бізде бір ән деген сан беріледі. Біз ол санның жай сан екенін тауып көреміз. Мысалы 17 десе ол 17 бір жай сан ғой, жай сан деп шығарады. 16 болса ол жай сан емес. Дұрыс па? Так. И идеяң дұрыс. Бірақ сен онда жерде әр санды әрден тексересің ғой. Тура ма алдында есеп ғой. Сен енді бірінің ішіне салып қойдың ғой екі алысты принтті. Мысалы сенде 17 деген сан болса сен бүйтеді. Жай сан емес деп сенде 16 жасап береді саған.
Енді өзің мынаған ана бір сан көліп не қош? Тек қойша. Ақылай жүріп тұр. Мысалы, бес тұрып көш. Бес тұрып мұнда ойша айнаға тек көш ауызша. Мұндам жерге бес тұрап мұн жерге. Осында сынның үлгі тең болды. Осында жерге цикл кіреді. Ол демек, мұн жерде екі, үш, төрт тексереді, солай ғой. Екі, үш, төрт. Яғни екі ол бөлінбейді. Сосын бөлінбеген соң ол плюс плюс бір дейді. Үшті қояды, ол да бөлінбейді. Төртті қояды, ол да бөлінбейді. Қандай бұл бізде жайсан емес екен. Яғни бес, бес болғанда дұрыс. А енді мынау ән бізде алтыға тең болсын. Иә? Алтыға тең болғанда қалай болады? Мына жерде ол екі, үш, төрт, бес деген бар. Сен былай бірінші екіні тексересің. Екі тексергеннен кейін значит бөлінеді. Демек с сыныбы нөлге тең болады. Үшке тексересің. Ол бөлінеді, нөлге тең болады. Төртке тексересің. Төртке. Төрт ол бөлінбейді ғой. Значит сен неге бірді қосасың сға. Беске тағы бөлінбейді. Сға тағы бір қосасың плюс бір. Мен сенде с өлшін дейді. Нөл емес екіге тең да. Яғни мыналардың ішінен екеуі бөлінбейді. Демек сенде бұл жайсан деп шығады. Мен саған бір нәрсе қосу керек те бір нәрсе ұмытып тұрсың ба мынау с тең нөл болғаннан кейін ары қарай цикл жүру керек емес па енді Еуропа бір неге бөлінсе бірден бір екі шығып кетеді. Аха, иә, енді не болған сияқты дұрыс болған сияқты бар. Жақсы, екі сізді айта бар ма? Бүгін Жоқ, саған бірақ көп тренировка жасау керек. бүгін кім төртесіп шығарды? Негізі жаман емес, иә? Ары сен енді нені шығара бер? Мына. Курсы бойынша мына күрсу деген сайт бар ғой сол бойынша мен видео салып қоямын ғой сол видеоны ашып осының есептерін бер Мен осы сайттан кір су ай дейді дұрыс жазбаған едім да. Сол жарайды онда маған жеке жазып жібер айдиыңды білсең мен соны өзгертіп қоя салам жарайды. жақсы онда мен нетіп оқытайын сәтпіс